Павлодар қаласының тұрғыны Руза Бейсенбайтегі қазақстандық Цесна банк акционерлік қоғамымен тағы соттасты. Себеп, банк берген төлем түбіртегіндегі тұтынушының қазақ тіліндегі аты жөні қате көрсетілген. Оларға жарты жыл бұрын ескерпе жасаған, мен айтқам бірнеше рет, сіздер келіп, сіздер бағдарламаларыңыз жөндемесеңіздер, мен не республикалық баттарға жазам, сіздерді масқаралайын, немен сотқа беремін. Астанге маған енді басқа лаж қалмады, оны өтті текетірес, келесі күн алып кетіңіз дегесін, сосын мен сотқа берген мәжбір болдым. Биылғы қаңтарда Астана қаласы Сарыарқа аудандық соты аталған іске қатысты шешімді тіл жанашырының пайдасына шешті. Алайда банк тарапы сыртқа шығарылған бұл үкіммен келіспейді. Сөйтіп Астана қалалық сотына қайта шағым түсіреді. Бірақ біздей банк қазақ тілін қорғаған кәсіпкерден қайыра жеңілді. Заң бойынша 6 ай көлемінде кассациялық шағым түсіруге құқықтары бар. Бірақ біз ойлаймыз, өзінің репутациясын, өзінің дәрежесін түсіргісі келмесе, ондай әрекетке Цесна банк бармайды ғой деп ойлаймыз. Сот инстанциясында да, аудандық сотта да, апелляцияда да Роза Бейсенбайтегінің талаптарының заңға сәйкес және өте дұрыс екені толығымен анықталды. Енді азаматтық іс негізінде шыққан сот шешімі бойынша Цесна банк тіл жанашырынан республикалық бақ арқылы кешірім сұрап 50 мың теңге көлемінде моральдық шығын өтеуі тиіс. Ал банк заңгері сот отырысына қатысты пікір білдіруден бас тартты.